облыс әкімі ғауез нұрмұхамбетов тимирязев ауданының әкімі болып қайта сайланған ерлан жаровты жұртшылыққа таныстырып ауданды дамытуға қатысты нақты тапсырма берді темирязов ауданында өткен сайлау науқанына 22 елді мекен қатысты бұл жолы бес мыңға жуық азамат өз таңдауын жасады дауыс беру қорытындысы бойынша тимириязов ауданының әкімі ерлан жаров өз орнын сақтап қалды кандидат сайлау кезінде үш мыңнан астам дауыс жинаған аудандық сайлау комиссиясының төрағасы аудан әкіміне жұмыс куәлігін табыс етті облыс әкімі ғауес торсанұлы ерлан қайырұлына ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпке жаңа жобаларды жүзеге асыру керегін айтты в районе слабо развита переработка сельскохозяйственной продукции тимирязев ауданында ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу жағы ақсап тұр өңірде екі үн комбинаты жұмыс істейді олар кэс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен анар шаруа қожалығы соңғы тоғыз айдың нәтижесі бойынша өңірде ұн өндіру деңгейі он бір пайызға төмендеген ет өңдейтін садоведова кәсіпорны жыл басынан бері тоғыз тонна шұжық өнімдерін шығарған ал сүт өндірілмеген сондықтан өңірге жаңа инвесторларды тарту керек мемлекет басшысы өз жолдауында 2025 жылға дейін ауыз су сапасын артыру. жергілікті жолдардың кемінде 95 пайызын жақсарту туралы тапсырма берген еді темирязов аудандағы автожолдардың жалпы ұзындығы 327 шақырым оның 77 шақырымы республикалық маңызы бар ал 250 шақырымы облыстық және аудандық маңызы бар жолдар на ремонт дорог в районе направили свыше 4 миллиардов тек соңғы бес жылда аудан жолдарын жөндеуге барлығы төрт миллиардтан астам қаржы бөлінген ал биыл бұл жұмыстарға тимирязев ауданы бойынша бір миллиард теңге қарастырылған сондай ақ қазір есіл ақсуат бағытындағы он тоғыз шақырымдық автожол жөнделіп жатыр өткен жылы сексен миллион теңгеге екі үш километр жол жөнделді ал биыл он алты километр автожол жүз сексен екі миллион теңгеге жөнделіп жатыр сондай ақ өңір басшысы инфрақұрылымды білім мен денсаулық сақтау саласын дамытуды басты назарда ұстау керегін атап өтті мәселен ауданда екі медициналық нысан құрылысы жоспарда бар сондай ақ уақытта үш мектеп жөнге келтірілмек айнұр досан сұлтан өккенов қызметі